Армысыздар, ардақтаған ТДК 42 телеарнасының эфирінде жаңалықтар. Сіздермен бірге эфир тізгінде мен Айнұр Төлеуғалиқызы. Депутат Қоңырып министрлер кабинетінде берген депутаттық өтінішінде Екібастұздағы төтенше жағдай кезінде зардап шеккен халықты кінәлауға болмайды деп мәлімдеді. Бұған дейін вице-премьер Жұманғарин желілердің тозуы төмен, тарифтер бағасының тым төмендігіне байланысты болғанын айтқан еді. Жылу электр орталығының егесі Клебанов тариф бағасы өспеген соң компания шыңға батып отыр деп айтқан еді. Произошедшее в Екібастузе нельзя назвать аварией, это отказ всей системы. Сейчас мы не видим адекватных мер, которые способны исправить ситуацию. Во-первых, Екібастұздағы оқиға апат емес, бұл жүйенің толық істен шығуы. Қазір жағдайды реттеп жатқан шараларды көріп тұрған жоқпыз. Жауаптыларды таппай жатырмыз. Себебі энергетикаға бірнеше мемлекеттік орган жауап береді. Жекеменшік иелері жауапкершілікті төмен тарифке, яғни зардап шеккен тұтынушыларға аудара салмақшы. Бірақ төмен тариф дегені жалған. Тұтынушылар қызметтерге бағаға сәйкес төлеп келген. Мәжілісмен Раманқұлов министрлер кабинетінде берген депутаттық сауалында шенеуніктер бюджеттік ақша есебінен шетелдік бизнесті ынталандыруға ниетті екенін мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, жайлы мектеп жобасы бойынша бюджеттен 2 триллионнан теңгеден астам қаражат бөлінуі тиіс. Депутаттардың айтуынша, бұл соманың 600 миллиардқа жуық сомасын ел ішінде жұмсауға болар еді. Естеріңізге сала кетейік, үкімет жайлы мектеп ұлттық жобасын мақұлдаған еді. Жоба көптеген жылдар бойы өз шешімін таппаған апатты. Үш ауысымды мектептер мен оқушылар орнының тапшылығы проблемаларын толық жоюға бағытталған. 2023-25 жылдар аралығында 842 мың оқушы орнын пайдалануға беру үшін 2,16 триллион теңге қарастырылған. Бірақ депутаттар, шенеуніктер импортқа көп ақша жұмсамақшы деп санайды. Нужно отметить, что удельный вес оборудования современных школ в общей стоимости строительно-монтажных работ составляет до 25%. Жабдықтың орташа ғана 25% құрайды. Бұл мақсатқа 600 миллиард теңге жұмсалады. Қазіргі жағдайда бұл ақша шетелдіктерге кетіп қалады Қазақстан бюджеті есебінен. Оның үстіне импорт валюта құнына байлаулы. Жыл соңында, яғни жыл соңында мердігерлер бағаны өсіруді сұрайды. Оқу ағарту министрі жаңа мектептерді іске қосуды үш нақты тетік арқылы жүзеге асыру жоспарланғанын түсіндірді. Мемлекеттік жеке әріптестік шеңберінде мектептер салу, жеке инвесторлардан мектептердің дайын ғимараттарын сатып алу және бірыңғай оператор арқылы мектептердің саналы құрылысы. Министр жайлы мектептер заманауи физика, химия, робот, техника кабинеттерімен жабдықталатынына, ал кабинеттерде арнайы экран орнатылып, мектептің кез келген нүктесінен жоғары жылдамдықты интернетке қосу мүмкіндігі жасалатынына сендірді. Депутаттардың айтуынша, мұның бәрі жергілікті кәсіпкерлердің қолынан келеді. Средства, запланированных закупу иностранного оборудования, уже сейчас можно направить на организацию отечественного производства. Шетелдік жабдыққа жоспарланған ақшаны қазір отандық кәсіпкерлерге беруге болады, мемлекеттік және жеке меншік серіктестік арқылы. Ыңғайлы мектептерде оқушылардың жасына байланысты бірнеше спорт зал болады. Сондай-ақ, білім ошағында балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін бейне бақылау, дыбысты хабарлау, есіктерді автоматты түрде құлыптау жүйелерін орнату қарастырылған. Бұдан өзге ерекше білім беру қажеттілігі бар балалар үшін тиісті жағдайлар жасалмақ. Оқушыларға ыңғайлы болу үшін оқу құралдарын, ауыстыратын киімдерін сақтауға арналған жеке шкафтар орнатылады. Естеріңізге сала кетейік, Тоқаев сыбайлас жемқорлық фактісі үшін айыпталғандардан өндірілетін қаражат жаңа мектептер салуға жұмсауды тапсырған болатын. Кейінірек министрлер кабинетінің басшысы Әлихан Смайлов парақорлардың қазынаға қайтарған ақшасын жинайтын арнайы шот ашқаны туралы мәлімдеді. Әзірге аталмыш шотқа тек 50 миллиард теңге түсіпті. Әрине, бұл өте аз сома. Эльмира Рахмешова, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Өңір жаңалықтарына кезек берейік. Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму вице-министрі Серік Егізбаев Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапары аясында министрліктің салалық басқарма қызметкерлерімен кездесті. Басқосуда мамандар көтерген мәселелер мен ұсыныстар туралы тілші сюжетінен білейік. Атамекен өнер ордасында жоспарланған вице-министрмен кездесуге ішкі саясат, жастар, дін істері басқармалары мен ведомстволық ұйымдар өкілдері жиналды. Әр салада министрлік тарапынан қолдауды қажет ететін проблемалар шоғыры бар. Оның ішінде бұл саланы қаржыландыруды айтпағанда қоғамдық кеңестің мәртебесі заңнама аясында айқындалмай келеді. Заңменен қоғамдық кеңестердің статусын, құқықтық статусын белгілеу керек сияқты. Енді ол айтылмай жүрген мәселе емес, айтылып жүр. Дегенмен шындығы керек. Әлі барлық жаңа қоғамдық негізде, енді былай айтқанда өзіміздің жаңағы не мөріміз жоқ,
Өңір ақсақалдарымен жұмысын байланыстырған ардагерлер кеңесінде мұндай мәселемен ұштасып отыр. Заңнама тармақтары зейнеткерлердің құқықтары мен міндеттерін қанағаттандырмайды. Облыста 92 мыңнан астам ардагер болса, оның 13-і Ұлы Отан соғысының ардагері. Ардагер туралы заңды қайта қарау керек. Бұл заң негізінен соғыс ардагерлеріне өте тиімді қаралған, ол кісілер бітуі қалды енді. Ал жай зейнеткерлерге сол заңда бір сөз жоқ. Аудандарға барам, кездесуде маған кеше Тасқалада да, Сарма ауданында маған сұрақ қояды. Осы біз зейнеткерлерге бір санаторий бола ма, курорт бола ма деп. Әкімдер айтады, бізде қаражат бар, мүмкіндік бар. Жаңағы пенсиялерді жіберуге. Бірақ заң бойынша біз ол ақша шығара алмаймыз. Ол үшін инвалид болу керек. Мен жұрттың бәрі инвалид емес қой. Өз кезегінде жастармен жүргізілген жұмыстың нәтижесін баяндаған облыстық ресурсты орталық басшысының орынбасары Назерке Құрамысова жастарға бағытталған бірыңғай стратегия қабылданса дейді. Бұл өзгеріс шараларды жүйелеуге және республикадағы ресурстық орталықтардың біркелкі жұмыстануына мүмкіндік бермек. Ал дін саласында мамандардың тапшылығы байқалады. Басқарма жаназар рәсімін өткізетін мамандарға көңіл бөле бастады және арнайы тізім жасақтап жатыр. Енді мешіттерде тіркеуден өтпеген имамдар жаназар рәсімін өткізу қызметінен шеттетілуі мүмкін. Бұл тұрғыда дін өкілі ретінде шақыртылған мамандар көп жағдайда уағыздан бұрын дінге жат әңгімесін айтып жұртшылықтың мазасын алады деп пікір білдірді сөз алғандар. Сондай-ақ кездесу барысында аймақтың журналистика саласында мемлекеттік органдармен иықтіресе қызмет атқарып жүрген баспа басылымдармен телеарналардың қызметін қолдау турасында ұсыныстар да айтылды. Вице-министр басқосуда бірқатар ұсыныс пікірлер ескеріліп тиісті шаралар қабылданатынын жеткізді. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Виктор Прутков, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Су бұру немесе кәр жүйесіндегі апаттардың салдарынан Орал қаласының тұрғындары жиі ауыз сусыз қалады. Немесе арнайы кесте бойынша ауыз су таратылады. Мұны сыбайлас жемқорлықпен күресушілер облыстың сумен жабдықтау және су беру және тазарту жүйелерінде бөлінген қаражаттың тиімсіз жұмсалуынан дейді. Тақырыпты тілші толықтырсын. Осы орайда арнайы комиссия сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг жүргізіп, Батыс Қазақстан облысының 17 мың халқы бар 12 ауылының тұрғыны сумен жабдықтау қызмет үшін жоғарғы тарифпен баға төлейтін анықталды. Судың текшеметрі 260 теңге болса, ауылдарда 90 теңгені құрайды. Ал Батыс Қазақстан облысы энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысының орынбасары Қанат Өмірәлиев жылдан жылға сапалы тіршілік нәрімен қамтамасыз етуде жұмыстар жасалып жатқан жеткізді. Тек ауылдық әкімдік мамандары санитарлық нормалар бойынша қажетті құжаттарды уақытылы жинау қажеттігін ескертті. Аймақта ауыз суды субсидиялау бойынша 149 ауылдық елді мекен арзандатылған тариф бойынша төлем жасайды. 1 шілдеден бастап есептеу құрылғылары барлар текше метріне 90 теңгеден ақы төлейді. Бүгінгі ауыз суға субсидиялатын 149 елді мекен тұрғындары 1 текше метр су үшін су есептегіш құралымен 90 теңге, есептеу құралынсыз 200 теңге төлейді. Сондай-ақ облыстың энергетика және тұрғын үй басқармасы жергілікті су құбырларының тізбесіне қосымша 24 ауылдық елді мекенді қосылайын деп отыр. Соның ішінде осы 12 ауылды елді мекен кешегі осы сыбайлас жемқорлық департамент жүргізген талдау нәтижесіне сәйкес оларды 11 ауыл құжаттарын тапсырды. 23 жылдан бастап оларды субсидиялатын болады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мамандар Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметіне де талдау жасап, кәсіпорынның әкімшілік шаруашылық қызметінде заң бұзушылықтар анықталған атап өтті. Компанияның шығыны бір жылда 923 миллион теңгені құрайды. Осылайша 2019 жылы Батыс су арнасы сенімді басқару кезеңінде 43 миллион теңгеге сорғылар сатып алған, ал алынған өнім сапасыз болып жұмыс жасамайтыны белгілі болыпты. Осыған сәйкес жемқорлыққа қарсы мамандар кәсіпорынның сенімді өкілдері сорғы станциясын сатып алудағы ақшаны тиімсіз жұмсаған деп баға берді. Батыс су арнасы
басқармасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Әнуар Аркенов проблемалардың барын және олардың бір жылда қалыптаспағанын мойындады. Оның айтуынша 6,5 миллион теңгенің тауар тапшылығын ол қызметке кіріскен жылы белгілі болыпты. Оған қоса қоймада бірнеше сорғының да тапшы екені анықталған. Касательно коррупционных рисков, то, что вы сейчас докладывали, в частности. Биылғы жылы 19А сорға станцияның жөндеу жұмыстары аяқталуда. Сорғалар жеткізіледі деп күтеміз. 90 айының соңына дейін станция іске қосылу жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ жазда қайғылы оқиға орын алған станцияда 2019 жылы техникалық аудит жүргізіліп, кәріздік сорға станциясы апатты деп танылады. Тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық конкурсы өткізіліп, жабдықтау сметалық құжаттары әзірленеді. Олар сараптамадан өтті. Биылғы жылы 3 кәріздік сорға станциясының бәріне қайта жабдықтау конкурсы жарияланды. Осының барлығы соңғы 20 жылда сумен жабдықтау және су бұру нәтижесінің күрделі қаржының салынбағаны нәтижесінде. Бұл проблемаларды шешу үшін су тарифінің бағасын көтеру қажет екенін айтты сала басшысы. Оған қоса жұмысшы қолда жетіспейді. Сондай-ақ тұрғындар қарызы шашетектен, ал ауыз су тарифі алдағы жылы өсуі мүмкін. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйектер арнасы. Әлем елдері қоғамның дамуына тосқауыл жасайтын ауыр қылмыспен бірге күресіп келеді. Жемқорлықтың кесірі көп. Ол елдің бүгіні мен келешегіне қауіп төндіреді. Қадиша Бүкеева атындағы Қазақ драма театрында сыбайлас жемқорлыққа қарсы арнайы жиын өтті. Өңірде сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыс жүйелі түрде жүргізілуде. Жыл басынан бері 600-ден аса іс-шара ұйымдастырылып, оған 25 мыңнан аса адам қатысқан. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресушілердің араласуымен мемлекеттік сатып алу саласында 350 миллион теңге қаражат үнемделген. Сала өкілдерін кәсіби мерекемен облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов құттықтады. Бұл біздің басты міндетіміз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев әділетті Қазақстан, жаңа Қазақстан концепциясын ұсынуда. Осы бағытта әрбір мемлекеттік орган, азаматтық қоғам институты және бизнес қауымдастығы үш жақты бағытта жұмысты бірлесе атқаратын болса, әрине нақты нәтижелерге қол жеткізуге болады. Осы жаңа ғана роликті көргенде мемлекет басшысының 2022 жылғы ақпандағы жарлығына сәйкес Қазақстан Республикасының 2022-2026 жылдарға арналған тұжырымдамасы бекітілді. Соның аясында біздер жұмыс істеп жатырмыз. 2004 жылдан бастап жыл сайын 9 желтоқсанда халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күні атап өтіледі. 2003 жылы 1 қарашада Мексиканың Мерида қаласында жоғарғы деңгейде өткен саяси конференцияда Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясы Біріккен Ұлттар Ұйымының сыбайлас жемқорлыққа қарсы конвенциясы қабылданды. Конвенцияның мақсаты жемқорлықтың алдын алу және жою. Қазіргі уақытта конвенцияға 140-ға жуық мемлекет қол қойып, 80-ге жуығы ратификацияланды. Қазақстан осы конвенцияны 2008 жылдың мамыр айынан бастап қолға алды. Салтанатты шарада облыста жемқорлыққа қарсы күреске үлес қосып жүрген сала өкілдері мен журналистер марапатталды. 2021 жылы президент тапсырмасы сәйкес еліміздегі ұлттық бағдарламалардың барлығы жобалық басқаруға ауыстырылған болатын. Осы орайда елімізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қимылдарда үлгілік базалық бағыт бойынша жұмыс жасауда. Бұл орайда сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтен арнайы комиссар бекітілді. Биыл агенттік мамандарынан құрылған комиссия қылмысқа қарсы 14 мониторинг жүргізіп, нәтижесінде 68 ұсыныс беріпті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Александр Грабарев, ТДК қыркүйектер арнасы. 2023 жылы алғашқы 24 медициналық нысанның құрылысы басталады. Бұл туралы облыстық құрылыс басқармасының басшысы Әлбек Антазиев мәлімдеді. Ұлттық жобаны іске асыру мақсатында республика бойынша 2025 жылға дейін 655 медициналық нысан салынады деп жоспарланып отыр. Ал оның 50-і Батыс Қазақстан облысында бой көтермек. Халықтың денсаулығын нығайту шешімін табу тиіс өзекті мәселелердің бірі. Қолға алынған ұлттық жоба аясында 50 медициналық мекеме пайдалануға берілетін болса, олардың 24-нің іргетасы жаңа жылда құйылып, бір жыл ішінде тұрғындар игілігі үшін іске қосылады. Айта кететін бір жайт, денсаулық мекемелері тұрғындар саны бойынша әртүрлі санатта бой көтереді. Мәселен, халық саны 1500-ден жоғары ауылдарда амбулаториялық емдеу мекемесі пайда болады. Ал 500 тұрғыны бар елді мекендерде фельдшерлік пункт болса, одан халық саны аз ауылдарда медициналық пункт салынады. Сонымен қатар, елу ғимаратты пайдалануға беру арқылы апатты нысандардың мәселесі де оң шешімін таппақ. Бұл орайда мүлде емдеу нысаны жоқ жерлердегі мәселе оң шешілмек. Бір ғана мысал, Теректі ауданы Сарыөмір ауылында амбулаториялық емдеу орны пайда болып, күніне 50 адамға дейін емдеу шаралары жүргізіледі. Бүгінде барлық аудандардағы құрылысқа қажетті орын толықтай дайындалған. Жоба жасақталыпты. Жалпы атап өтсек, 2023 жылы
24 медицинский нысан жоспарланып тұр, құрылысы бастауға іске қосу. 2024 жылы 26 медицинский нысан, сонымен қатар 2025 жылы 50 медицинский нысан іске қосылады. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Арман Қалибеков ауылдарда кадр тапшылығы байқалып жатқанын айтты. Бірақ 2 жылда шешіледі деп отыр. Бүгінде медицина кадрларының тапшылығы 131 маман. Жергілікті кадрларды даярлау үшін көптеген грант бөлінетін болады. Республикалық және жергілікті бюджеттен осы жылы 140 грант беріліпті. Біздер аудандарға хат жібердік. Әкімдерін ұсыныстар бойынша біздер енді сол 50 нысан шықты. Солар енді авариялық жағдайларда медпункттар, фабтар. Сол бәрі жерде бар, но бірақ енді қазіргі таңда құрылыс керек деп жаңадан құрылыс бастау керек. Ұлттық жоба аясында бой көтеретін медициналық сандар тек ауыл халқының денсаулығын нығайту бағытында қолға алынған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабырев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Батыс қазақстандық волонтерлар республика бойынша көшбасшылар қатарында. Аймаққа іссапармен келген ақпарат және қоғамдық даму министрінің орынбасары Серік Егізбаев осылай деді. Кездесу Бәйтерек ауданында өтіп, Орал қаласында жалғасты. Толығырақ тақырыпты тілші баяндасын. Президенттің орталық мемлекеттік орган басшыларына жыл сайын халықпен кездесу өткізу туралы берген тапсырмасына сәйкес вице-министр Жайық Жұрталында есеп берді. Алдымен Бәйтерек ауданының орталығында болып, саладағы ілкімді істермен қатар іркілістерге де тоқталды. Өңірде 8000-ға жуық ерікті ақпараттық, әдістемелік және ресурстық бағытта белсенділік танытып келеді. Мәселен, министрліктен әр жыл сайын бөлінетін 600-ден астам гранттың батыс қазақстандықтарға тиген үлесі саусақпен санарлық. Вице-министр бұл бағытта жергілікті атқарушы органдарға түсінік жұмыстарын күшейтуді тапсырды. Өңірдің үкіметтік емес ұйымдарының мүмкіндігін пайдалана отырып, олармен мақсатты түрде ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жандандыру қажет. Министрлік азаматтық қоғам саласындағы заңнамалық базаны жетілдірумен әрдайым айналысады. Атап айтқанда, жуырда қабылданатын заңнамаларға сәйкес, үкіметтік емес ұйымдарды гранттық қаржыландыру тетіктерін қайталандыру болады. Бұл дегеніміз ауылдық жерлердегі үкіметтік емес ұйымдардың мемлекеттік грантты қаржыландыруға қатысуын едәуір жеңілдетеді дегенді білдіреді. Өңірде 8000-ға жуық ерікті ақпараттық, әдістемелік және ресурстық бағытта белсенділік танытып келеді. Барлығы 642 үкіметтік емес ұйым тіркелген. Оның ішінде белсенді жұмыс жасап тұрғаны 551. Жалпы өңірде 156 жоба іске асырылуда. Бұл республикада 10 көрсеткіш болып есептеледі. Дегенмен биыл үкіметтік емес ұйымның арасындағы конкурста тек 11 ұйымның ғана өтініш түскен. Оны министрлік жанындағы арнайы орталық қарапты. Конкурс нәтижесінде 3 ұйым жеңімпаз атанған. Ал көршілес Ақтөбе облысындағы бір ауданның өзінен 3 үкіметтік емес ұйым мемлекеттік грантқа ие болған. Осы орайда облыстағы жұмыстарды жандандыру қажет деп атап өтті Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрінің орынбасары Серік Егізбаев. Жалпы әлдебір кәсіпті бастан десең, бәрі заңның негізінде болады ғой. Бәрі заңды түрде істеу керек. Оны көпшілік ауылдағы соның ішінде жүрген адамдар білмей қалуы мүмкін. Сондықтан қазір ол қалаға келіп бір консультация келсе, қандай болса тиын-тебен сұрайды. Сондықтан үкімет айтады мысалы, сонда ұйымдастырыңыз, грант алыңыз да үкіметтің есебінен ақысыз көмек көрсеттіңіз ауылдың адамдарына. Әртүрлі. Сондай-сондай бар. Мына жастарға кәсіп жаңа орын ашам деген жастар болсын, басқа азаматтар болсын, үкіметтік емес, үкіметтен грант алып, оны келіп дәлелдеп, соны алып, мысалы, гранттар 1,5 миллионнан 30 миллионға дейін грант алуға болады. Одан әрі тұрғындар толғандырған сауалдарға кезек берді. Сұрақтардың дені жұмыссыздық пен еңбек нарығын дамытуға арналған грант бөлу мәселесіне арналды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы, Бәйтерек ауданынан. Қалалық көппейінді ауруханада облыста алғаш рет қатерлі ісігі бар науқасқа лапароскопиялық ота жасалды. Бұл еліміз бойынша алғашқылардың бірі болып жасалып отырған емдеу ісі. Ақ халаттылар алдағы уақытта мұндай ауыр оталарды өз емдеу мекемелерімізде орындауға толық мүмкіндік бар дейді. Толығырақ тақырыпты тілші жалғастырсын. Бұған дейін де қалалық аурухана базасында лапароскопиялық оталар жасалып келді. Ал бұл жолы қатерлі ісікке қарсы тіліксіз ота жүргізілді. Дәрігерлер ұйқы безінің қатерлі ісігіне арналған бұл операцияның 7 сағатқа созылғанын және алғаш рет ел аумағында жасалғанын айтады. Ішкі құрылысқа жасалған ота сәтті өткен. Алайда науқастың асқазаны 12 келі ішегі кесілген. Бәйтерек ауданы Белес ауылының тұрғыны ауруханаға келгенде өзінің қандай дертпен ауыратынын білмепті. Ол өзін өте жайсыз сезінген. Қазір жағдайы жаман емес. Ұйқы безіне болды операция. Қазір енді шүкірмін дейм, жайлап жақсымын. Бүгін сол
Емдеу ісінің мамандары бұған дейін бүйректің қатерлісігіне лапароскопиялық ота жасапты. Науқас бір апта дәрігерлер бақылауында болып үйге жіберілген. Оның да жағдайы жақсы көрінеді. Бибігүл Альмұханованың емдеуші дәрігері оның отаны жақсы көтерген. Алдағы уақытта денсаулығына баса мән беру керектігін айтады. Емдеу ісінде тағайындалған шаралар оның құлан таза айығына себеп болады дейді. Хирург Нұрғазиев мұндай операцияларды республикада 2020 жылдан бері жалғыз өзі жасап келеді. Биыл мұндай отаны Сызғанов атындағы хирургия институтының хирург дәрігері жасай бастады. Көп ұзамай біздің дәрігерлер де осындай операцияларды өз бетінше жүргізуді жоспарлап отыр дейді қалалық көппейінді аурухананың директоры Арман Мырзахметов. Бұндай ота біздің ауруханада алғаш рет жасалып отыр. Қалалық көппейінді ауруханада науқастарды емдеу ісінде айтарлықтай жетістікке жету үшін барлық жағдай жасалған. Бұл іске облыс әкімдігі мен денсаулық сақтау басқармасы қолдауы өте маңызды. Логистикалық отан бұған дейін Еуропа елдері жасап келді. Бұл шара біздің қаламызда алғаш рет, тіпті ел аумағында алғаш рет деуге болады. Өйткені қатерлі ісіктер үнемі тілу арқылы ашық түрде жасаса, қазір медицинаның дамуына орай жабық түрде жасауға мүмкіндік бар. Операция кесілмей жасалғандықтан науқастар әрі кеткенде бір апта өздерін жайлы сезіне алады. Емдеу ісінен де айтарлықтай нәтиже алуға болады. Қазір ауруханада лапароскопиялық оталар жиі жасалып жүр. Жергілікті мамандар үнемі ізден үстінде. Енді ауыр жағдайдағы емдеушілер шетел аспай өз қаламызда дертіне дауа таба алады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйекте арнасы. Қымбатты телекөрермендер, арнамызға келіп түскен осы сәттегі ақпараттар легі осындай болды. Мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын, амандықта жүздескенше. Сонымен қатар біздің арнаның жаңалықтарын Instagram және Facebook парақшаларында тамашалайсыздар.